Ливияға қарасты теңіз аумағында ресейлік танкермен бірге 11 адам тұтқындалды. Оларда былтыр Триполиді басып алған бейресми үкіметтің теңіз сақшылары қолға түсірген екен. Механик Чеботарев кемесі Завара портынан контрабандалық жолмен мұнай әкетпек болды деген хабар тарап отыр. 2011 жылы Ливия жетекшісі Муаммар Каддафи өлтірілгеннен кейін елде билікке талас тоқтаған жоқ. Халықаралық қауымдастық мойындаған үкімет пен парламент мемлекеттің батысына қашуға мәжбүр болды. Ал ислам қағидаларына басымдық беруді көздейтін жалпыұлттық конгресс ел астанасында билік етіп отыр. Қазір ресей дипломаттары отандастарын босатып алуға күш салып жатыр. Жергілікті теңіз күзеті өкілінің мәлімдеуінше тұтқынға алынғандардың ішінде бір әйел бар. Біз танкердің жүрген жерін Завара портынан бірнеше шақырым қашықтықта анықтадық. Әрине кеме ресейдің туын желбіретіп жүзіп бара жатты. Оның бортындағы 11 адамның біреуі әйел, олардың барлығы ресейден келгендер.